Австралияның Сидней қаласының маңындағы Парамат ауданында белгісіз біреулер оқ жаудырды. Күдіктілердің қолынан екі бейбіт тұрғын қаза тауып, бір тәртіп сақшысы жарақат алған. Атыс полиция бөлімінің алдында болды. Куәгерлер қаныпезерлердің тапаншамен қаруланғанын және көлік ішінен 6 рет оқ атқанын айтады. Әзірге шабуыл жасағандардың қанша адам екені белгісіз. Полиция күдіктілерді іздеп 2 шақырым аумақты қоршауға алып, тергеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Осыған байланысты аталған аудан көшелерінде көлік кептелісі пайда болған.